Assalamu alaikum kadirli körümen, Jetsu arnasının efirinde bugünkü din xabarı. Studiyamızın bugünkü konaqtarı Nurjan Smağulov jäne Tüsüpxan İmam Mädi mırzalar. Studiyamıza hoş geldiñizder. Bugünkü iki ağamız da bolsa Nur Mübarak Üniversitetinin oqutuşları, doktorları däl qazirgi waqtta öñir imamdarmen kezdesip seminar ötküzip jatır eken. Biz de bolsa sätti paydalanıp özleriñizi studiyaga çaqırıp suhbat qursaq degen niyetimiz bolup otur. Köp köp rahmet kelgenderiñizge. Endi yüzdüy imam jinalıp sizler kadimdi ders ötküzip jatır ekensizler. Jalpı bul dästürlü şarama kanday takırıpta bolup jatır jalpı? Endi bul bir neşe jıldan beri burunda ötüp kele jatkan seminarlar, jalpı bir aptalık seminarlar bolat. Bul öñir imamdarına ötüp jatkan her türlü takırıptarda her türlü biliktiligin jetildiru maksatında imamdardın ötüp jatkan şaralar. Uyumdastıru öte jaksı. İmamdarımız da takırıptarga öte kızıktı. Bizge berilgen takırıptarda öte mağızdı kazırgı din men koğam üşün. Sonday jaksı şaralar ötüp jatır. Bu jerde jaña barlıq ауылдын имамдары да бар, э? Ушул. Ия, өңүрдүн ар бир мешиттеринен, ар бир мешиттеринен 100 шакты дегенден кийин көп мешитти камтып отур деп айтсак болот. Ар бир мешитти камтып отур. Барлык такырыбын бизге билүү міндеттүү эмес шаар, деген мен мына карапайым халыкка түшүнүктүү болар биринчи такырыптарды айта кетсеңиз. Кандай маселелер козголуп жатыр дегенде. Энди мен өзүм жаңы имамдарга казакы жол жана шаригат деген такырыпта лекция оқыдым. Жалпы мына қазақтың құқық тарихында, дәстүрлі қоғамда қазақтың билер соты, сосын мына біз айтамыз ғой, Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Әздәукенің жеті жарғысы, одан бергі мына ереже заңдары бар. Осыған қалай діннің әсері қалай болған? Жалпы біздің қазақ халқы дін шариғат нормаларын қалай ұстанған? Kalay ustanıp kelgen eki arasında tarihi baylanstar turalı boldu. İmamdar üçün bul öte maŋızdı takırıptardın biri goy dep oylaymız. Sebebi kazirge deyin misal sol koğamdagı kiber zaŋdık küşü bar baptardı äli күнгө дейин биз салт дәстүр ретинде әдет ғұрып ретинде әли күнгө дейин сактап келе жатырмыз. Жети атага дейин кыз алыспау мәселеси деген сыякты көптеген мәселелер әлі күнге дейін халықтың ортасында бар, бірақ оның шығу себебін, оның діни астарын көп адамдар түсіне бермейді. Сол жағынан мына дін дәстүр сабақтастығы жағынан оны ғылыми тұрғыда тереңдеу түсінген дұрыс. Біріншіден имамдарымыз соны білген дұрыс, сосын халыққа оны ақырындап жеткізеді. Енді имамдарға да мұндай тақырыптағы сұрақтар көп қойылады деп ойлаймын. Біздің дәстүріміз бен ислам діні бөлек пе, әлде ұштасып жатыр ма деген мәселе ғой. Иә, ол жағы бар. Сосын енді біздің дәстүрлі қазақ қоғамында ол кезде енді басқа бір жүйе, хандық кезең, дәстүрлі қоғам ол жағындай. Ал мынау зайырлы мемлекетте өмір сүріп жатырмыз қазір. Кейбір діннің нормаларында, кейбір мына қазақтың кезіндегі әдет ғұрып заңдарында қазірге дейін алып келіп отырмыз мысалы. Кейбіреуін өзгеріссіз қабылдап отырмыз күні бүгінге дейін. Кейбіреуін енді қазіргі күнгі баламасын тауып жатқан дәстүрдің озығы мен тозығы бар дейді ғой. Сол сияқты кейін бүгінгі баламасын тауып жатқан дүниелер де бар, таппай жатқан дүниелер де бар. Тіптен кейбір діндарлардың өзі жаңағындай діннен туындаған мәселенің өзін ол діннен емес деп жоққа шығарып жатқандар бар. Соның ара жігін ажырату үшін оны бір бағасы берілу керек деп ойлаймыз. Нұржан аға, енді Түсіпхан ағамыз сонау тарихтан әңгіме қозғап жатыр ғой. Жалпы бүгінгі қоғамдағы діни ахуал жайлы айта кетсеңіз. Жалпы әттеген айлар көп пе қазір? Иә, бисмиллахиррахманиррахим. Жалпы сіздің сұрағыңыз менің берген жаңағы имамдарға тақырыбыма да байланысты. Негізі мен радикалданудың аспектілері тақырыбына берген. Яғни қандай факторлар бар, қандай себептер бар радикалды ойға кетіп қалуына. Сонымен болса оны қайтару жолдары, қалай әсер ете аламыз, сол тақырыпта сөйледім.
Бүгүнгү диндин ахвалына карайтын болсак, негизи жалпы диний ортанын же болбосо диний дин санатын адамдардын несине санына келетин болсак, казиргі коом олсып отур. Казир коом динге карай бет буруп отур көп. Бирок сонун менен коса диний адамдардын саны көбөйүү менен катар, онун ичинде жан сак ойдогу радикалдуу ойдо жүргөн адамдардын саны да көбөйүп атат да. Бул жана имамдарыбызга жасалып аткан семинар өтө маңыздуу деп ойлойм, өйткөнү олар енді мешітте отырып дін таратып атқаннан кейін неше түрлі нәрселермен жолығады. Мешітке келіп, анаудан намаз оқиды, мынаудан намаз оқиды. Сол себептен олардың тікелей күнделікті жолығатын нәрселерлік мәселесінде семинарлар жүргізіліп, соларға шешу жолдар беріліп атқаны маңызды мәселе. Діни ахуал сол, имамдарымыздың саны көбеюімен ақ білуге болады, қаншалықты адамдардың негізі дінге бет бұрып атқаны. Қазір бірақ соның ішінде байқап абайлап қарау керек жолы ол жаңағы радикалды жастарымыздың мына интернеттің артынан көбейіп радикалды топтарға кіріп кетіп жатыр, олардың да саны көбейіп жатыр. Соны бетін алу мақсатында жүзіп жатқан дүние деп ойлаймыз. Негізі діни ахуал жақсы көбейіп келе жатыр бізде, бірақ сонымен қоса радикалдардың да саны көбейіп келе жатыр. Алдын алуымыз керек. Жалпы осы жат ағымдағы адамдар мына мешіттің айналасында көп пе? Мешіттің айналасында көп. Енді қалай айтсақ болады, жалпы мешітте жиналып жатыр деп айта алмаймыз, бірақ мешіт бұл бәріне бір алланың үйі ғой, құлшылық жасайтын. Оны жеке мешіт қыла алмайды ешкім. Бірақ сондықтан да мысалы егер біз радикалдар топтарды қарайтын болсақ, олар да келіп намаз оқиды, оны сыртынан анықтап біле алмайсыз, бірақ әйтеуір бір жамааттың ішінен. Сондықтан да негізгі бір енді орталық әйтеуір бір жиналып қалатын, ол радикал болсын болмасын, сол жер болғаннан кейін негізі басты жауапты кісі имам болады. Имамға қалай ол белгілерді анықтау, қалай қайтару мәселелерін білу өте маңызды. Мешіттің айналасында негізі жүреді, мешітте кіреді, намаз оқиды, олсыз болмайды ол бәрібір де. Бірақ мешіт бір орталық емес, оларды шығарып жатқан қосылу үй болғаннан кейін ол кіреді да намаздарын оқиды. Сондықтан имамдар көп кездеседі олар. Сұпана, жаңа өзіңіз айттыңыз, зайырлы қоғам қазір деп, мынау енді әлеуметтік желінің дамыған уақытында жалпы мына батыстың мәдениеті қатты әсер етіп жатыр ғой қазір. Жастар бір еркіндік жолды қалайды, мен өзімнің бір жаңағы жеке өзімнің территориям бар деген сияқты қазір бір түсініктер қалыптасқан. Жастар өзі шешу керек, өзі білу керек деген сияқты бір ашық-шашық жаңағы киіну басқа дүниелердің бәрін қазір емін еркін әлеуметтік желіге де жүктейтін болды. Оған ақырындап-ақырындап қоғамның мына көзі үйреніп келе жатқан да сияқты. Жалпы бүгінгі жастар қайда кетіп бара жатыр? Енді анық нәрсе мынау, жасыратыны жоқ, бұл ақпарат, ашық ақпарат уақытындамыз, заман солай болып тұр. Енді бұл жерде маңызды нәрсе адамның өздерінде, жалпы ұлтта бір иммунитет, ұлттың өзінде бір жалпы фильтр болу керек. Ал адамның өзінде фильтр болмаса, ондай тәрбиелік ар жағында бір қор болмаса, ол кез келген нәрсені сіңіріп кете береді. Енді ақпаратты оны тоқтату мүмкін емес. Ол әлеуметтік желіні мүлдем жағдай бәріне бірдей жаға блоктау да мүмкін емес. Оны бүгінгі тәжірибе көрсетіп отыр. Ол жерде неше түрлі ақпарат жаңдай сүзгіден өтпейді. Оны жағы жасына тиісті болсын, жасына тиісті емес болсын, барлығына бірдей ашық ақпарат болды. Соның барлығын бірдей сіміреді жаңа. Кішкентай жаңағыдай бесіктен енді жаңағыдай аузынан сүті кеппей жатып қаншама нәрселерді үйреніп болады. Бұл жерде тек қана қарсылық, сол соған қарсы мынау жаман, мынау жақсы дейтін бір тәрбие ғана оны тоқтатады. Бұл жерде тек қана жаңағыдай сөзбен, жай қарапайым сөзбен айту ол кейде әсер етпейді. Сондықтан мына адамның өзі мына жаратылысында мына дінге деген сенім болғандықтан, осы діни сенім арқылы жалпы ұлттық тәрбие арқылы берілсе бұл нәрсе, ар жағында көкейінде үнемі тұрады да, бұл бір фильтр болады кез келген адамға. Бұл қай ғасырда өмір сүрсін, қандай жаңағыдай технологияның дамыған ғасырында өмір сүрсе де, ол өзіне тиісті емес нәрсені көрмейді саналы түрде. Ал енді бұл жерде санаға әсер етпей, ол жаңағы балаға телефон бермей қою, немесе мына бағдарламаны көрсетпей қою, телевизиялық бағдарлама болсын, жаңағы әлеуметтік бағдарлама болсын,
оны тоқтатып тастау мен ешқандай сіз тоқтатқаныңыз мен басқалары оны жалғастырады. Біреуінің жаңдай қайсысының аузына қақпақ боласың деген сияқты ғой енді. Ол біреуін тоқтатсаң екіншісі шығады дегендей ғой. Қазіргі уақытта енді атың шықпаса жер жүрді дейтін уақыт болып тұр ғой. Сондай уақытта жалпы ұрпақтың өзінде бір түп санасында бір фильтр болмаса, ол өте қиын. Негізінде өте қиын жағдайда өмір сүріп жатырмыз. Бұл енді тек қана Қазақстан қоғамы үшін емес, жалпы әлемдік деңгейде бұл әлеуметтік желі, мынау смартфон шыққаннан кейінгі өмір, смартфонның алдындағы өмір дейтін осындай бір жағдайда өмір сүріп жатыр. Жалпы адамзаттың тәрбиесі жағынан бұл бір тығырықта деп айтуға болады. Бірақ енді бұл тығырықта бәрібір келеді деп қол қусырып отыратын емес. Амалсыз әрекетсіз отырмау керек. Барынша балаға кім қаншалықты мүмкіндігі бар, соншалықты сол фильтрді қалыптастыруымыз керек, сананы қалыптастыруымыз керек. Бізде мына саясат жаңағы діннен бөлек дейді ғой мысалы, дегенмен кейбір мысалы бір қоғамдық резонанс тудырып жатқан үлкен мәселелер болған кезде имамдардың немесе дін саласындағы бір беделді адамдардың қоғамға шығып, ортаға шығып бір пікір айтып, немесе бір тоқтамға келуді сұрап шығуы дұрыс па? Қалай ойлайсыздар? Енді мынау зайырлы қоғам дегенді көбінесе басқаша түсініп жататындарымыз көп, жалпы. Бұл мемлекеттің де айналысатыны, діннің де айналысатыны қоғам. Адаммен бұл жерде басты құндылық адам болғаннан кейін, адам қоғамды құрағаннан кейін екеуі де қоғаммен айналысады. Дін мемлекеттен бөлек дегенмен қоғамдан бөлек бола алмайды. Мемлекет те қоғаммен айналысады. Сондықтан да екеуінің объектісі бір нәрсе. Екеуінің де ұстанымы, принципі бір. Қоғамда тыныштық болсын, тұрақтылық болсын, ынтымақтастық болсын. Сондықтан да діннің көмегі бұл жерде өте орасан зор болады. Мына қоғамдық бірлікті сақтауға, жалпы ұлттың бірлігін сақтауға өте үлкен септігі тиеді. Бұл жерде мемлекетпен діни бірлестіктер және дін істер басқармалары бір-бірімен етене жұмыс істеу керек болады. Себебі жұмыс істеу объектісі бір болғандықтан, айналысатын саласы бір болғандықтан, бірақ атқаратын қызметі екі түрлі. Біреу мемлекеттік қызмет атқарып жатса, екіншісі жаңағы діни өзінің миссиясын атқарып жатыр. Бірақ екеуі де сол қоғамның ізгілігін қалайтындықтан екеуі селбесіп жұмыс істеген дұрыс. Оның ешқандай зайырлыққа қайшы. Ел бірлігі үшін мысалы, олардың да белсенді жұмыс істегені дұрыс деп ойлайсыздар ғой. Нұреке мысалы осы енді осы әңгімен ары қарай жалғастырсақ, жалпы имамға деген мешіт қауымына деген жалпы дін саласы мамандарына деген сенімді арттыру үшін не жасау керек? Білесіз ба, бір жылдары мынандай бір жағдай болды. Адамдар мемлекет тарапынан да кейде имам кінәлі болып кетуі мүмкін, халық тарапынан да имам кінәлі болып кетуі мүмкін. Осы жерде қарайтын болсаңыз, имамның жасап жатқан жұмысы не мынаяқты қандырмайды, не мынаяқты қандырмауы мүмкін. Бірақ алайда біз айтамыз, негізі имам басқалардың көңілінен шығу мақсат, қандай мақсатта, басқалардың көңілінен шығу түрлі мақсатта болуы мүмкін, түрлі жолдармен. Бірақ қалай айтпесеңіз де, әйтеуір бір ұнатпайтын адамдар болады. Толық көңілден шығу деген мүмкін емес нәрсе деп ойлаймын. Әйтеуір қоғамның бір адамдары табылады, оны жақтыртпайтын. Сондықтан біз айтпағым, әділ болу, имамға білімді болу, өзінің ісін, өзінің жұмысын, маманы болу, сол негізі адамның білімі ғой, қай жерде де оны көтер болатын. Егер имам білімді болып тұратын болса, халыққа да кішкене мақтаулы болады деп ойлаймын. Имамның білімділігі артады. Егер білім имамымыз қай мешітте жүрсек те, мәселен, егер қай мешітте имам білімді болатын болса, сол мешіттің жамааты мақтанады. Біздің мешіттерді аралап жүрдік қой, бізде бәленше деген имам, бәленше оқыған, үйткен, бүйткен деді. Сол мешітті таңдап әдейі барады ғой, алыста болса да. Бұл жерде не себеп болып тұр, оның халықтың не болса, сол жамағаттың, сол имамның артынан еріп баруына, сенімді болуына білімі. Бүгін таңда мен айтайын, имам деген бұл өзінің маманы.
Yani өзүн мамандыгын дурс билүү жана өзүнүн мамандык деп айтуу болмайт энди муну бирок дегенмен де өзүнүн имамдык илим имамдыгына катышты билимдин даражасы жогору болуп аны халктын алдына сенимдигин арттырат деп ойлойм мен өзүм. Биринчи кезекте билимдүү болуу. А калганы мен жанагы кимдин түшүпкан устаздын несине маселесинде бир кызык маалымат косуп жерим келип турup осунун алдында сиз жанагы нені жастарды қалай тәрбиелейміз деген мәселеде мен өзім ойлаймын өткенде бір сұхбатта бергенде негізі біз білесіз бе кішкентай кезде бала адам ауыратын болса оған сразу ауырмас үшін болашақта сразу инъекция салады кішкентай кезінде бізде сол жоқ па деп ойлаймын кейде біз қазір адасып басқа дінге жастарымыздың кетіп қалуының себебі бізде дінге қатысты мағлұмат жоқ болған себептен ойлаймын. Сондықтан мына балаларға немесе жастарға дұрыс білімді беретін болса иммунитет ретінде кейін осы кезде өскен кезде білет қайсы дұрыс емес. Біздің қазір жастарымыздың адасып кетуінің себебі білмейді қайсы дұрыс екенін. Сөйтіп кетеді. Сондықтан да мына 90 жылдар мәселен 90 жылдың балалары намаз жығылуға бастап атқанда менің әкем айта алмады маған. Балам сен намазданба, намазстан деп. А бұл иммунитет мысалы түрк мемлекетінде, басқа мемлекеттерде болды. Онда адасып кету қаупі көп тұрмады. Атасы білді қалай оқу керек екен, папасы білді қалай оқу керек екен. Сол мәселе менің ойлаймын, керісінше діни болса экстремизм, радикализмді қайтару үшін дұрыс түнді сындыру керек сияқты. Сол кезде біз қайтарламыз деп ойлаймын. Соған жаңа ремарка ретінде қосқым келді. Осы мақсатта. Жалпы осы дін саласында енді көптеген сұхбаттар тыңдап отырамыз. Өзім де осы дін саласы мамандарымен сұхбат жүргіземін. Сол кезде осы мәселе көп айтылады да, біздің жаңағы діни иммунитет жоқ, жастардың бір діни сауаты болу керек деген сияқты. Мүмкін бұл жалпы қарастырылып жатыр ма? Сіздердің тараптарыңыздан бір ұсыныс бар ма? Кәдімгідей бір мектеп бағдарламасында ма, кәдімгі бір кәсіби түрде болсын бір бағдарлама жасау? Бұл енді мектепте енді зайырлы білім беру жағында бұл болмайтын шығар, бірақ мектепке дінтану сабақтары енгізілді. Бірақ осы дінтану сабақтары енгізілген кезде көп ата-ананың қуанышы ол жерде бізге біз ата-бабамыздың дінін үйретеді деп ойлады. Бірақ бұл тәжірибе көрсеткендей ол діндердің тарихы жаңағыдай қандай дін қандай ұстанымда деген сияқты дүниелермен ғана шектелді. Оның ұстаздарының көбі тарихшылар болды. Мамандар жетіспеді деген сияқты. Енді қазір осы биылдан бастап келесі жылдан бастап жаңа оқу құралы енгізілетін болды. Жаңағы дінтану сабағына. Аты да өзгерді. Ол жағынан енді мемлекет жағынан олай қолдау болып жатыр министрлік тарапынан. Ал енді мына діни бірлестіктер тарапынан мешіттерде мысалы имани жаз дейтін жазғы курстар болады. Бір жақсы жері осыған мектеп жасындағы балалардың барлығы мешіттерден сабақ алып жатыр. Бұл дәстүрлі өзіміздің қазақи түсініктегі ислами бағытты ең алғашқы баспалдағын осы жерде алса, ары қарай ол мектепте, қоғамда, ары қарай басқа діни ағымдарды ол өздігінен ажырата біледі. Бұл жағынан жұмыстар жасалып жатыр, бірақ енді бұл жеткілікті ме? Бұл жағында мына ақпараттың жылдамдығына қарасақ, біздің жылдамдығымыз ол әлдеқайда төмен қалатын түрі бар. Әрі ол ата-анаға да байланысты, мысалы бәрі бірдей мешітке жібере бермейді балаларын. Бір жағынан қорқады, ол мешіттерде осындай болып кетіп жатыр ма деген сияқты қорқыныш бар. Сондықтан діни басқармаға мына халықтың сенімділігі, ол жерде болып жатқан курстың мақсаты, міндеті, пайдалы жақтарын көбірек көрсеткен дұрыс. Бұндай жазғы курстар шынымен де ата-аналар мына жаздық уақыттарда балаларын қайда апарарын білмей, жаңағы қандай лагерьге жаздырсақ болады, қалай енді әбден үйреніп қалған мектепте жүрген кезде білінбейді, ал мектептен каникулға кеткен кезде, жазғы демалысқа кеткен кезде барлығы балалар жанында болғанда білінеді ол. Сол кезде бір жерге апарғысы келеді. Сонда жақсы лагерлер ұйымдастырып жатқан мешіттер бар. Сол имани жаз дейтін бағдарлама арнайы сонымен жүріп жатқан жайы бар. Бұл өте жақсы қадамдар деп ойлаймыз. Бірақ әлі де жетілдіру керек. Енді мына қазір жалпы қоғамда мына біреудің өмірін бақылап отыратын заман болды ғой.
интернетке кирип алат да, жаңа таанымал адамдардын бирөөлөрүн өмүрүн карап отурат деген сыяктуу. Сол жерде мисалы азыр кажылыкка баратын кишилер бурундары да көп болгон шаар деген мен азыр әлеуметтік желіде бәрі жариялайды ғой. Таанымал адамдар мисалы барып келет те, одан кийин ары карай башка жаңа той-тумалагына барып ишип-жеп деген сыяктуу нелерин салып жүрө берет. Содан кийин жаңагы мына сыртта жүргөн адамда ой туундайт. Энди ана жака барып келди, сонда боло берем ме? Жалпы турист ретинде барып келүү бул канчалыкты дурус болот экен? Маселе энди биз азыр руханий бирлик тууралуу айтып отурмуз го. Диндин мына бирликке чакыруу функциясына катышты. Бул каржылыкта негизи мусулмандарды мына бир жерге шогурландыруу, бир жерге жыйнап сол жерде жана мына бес вакыт намазга мешитке баруудун өздө бир булай айтканыз әлеуметтенүүдүн бир үлкөн бир көрүнүшү негизинде. Ул Алла Тагалага арине колчулук максаты бар, бирок бир жагынан жагындай мына ауылдын болсун, калаанын болсун ортосунда мешит болот. Сол мешитке үнөмө жамаатка барат, бир-бири менен араласат адамдар. Таныстамыр баурларын көрүп калат. Булат я сондай бунун өзү бир әлеуметтик карым-катынашты, ынтымакташтыкты күчөйтөтүн жүйө. Кажылыкта да негизи мына алем мусулмандары бир-бирин көрүп жагындай сол жерден гыйбратты нерселерди алып, бирөөдүн жагындай озук дүйнөлөрүн байкау мүмкүн. Биздин халктын мусулмандарына да осындай нерсе керек экен дейтин сондай бир ой түйүп келүү керек негизинде. Бул туристтик максатта арине энди аны жагындай реттөө үчүн бир системага жүйөгө коюу үчүн аны жагындай тур фирмаларга койгон чыгар, бирок да дегенмен ол жерде биринчи негизги максат гыйбадат болатын болсо, экинчи максат жагындай ынтымакташтык, бири-бири менен үнөмү байланыш болуу керек. Жагындай озук бир нерселер байкаса, бир жакшы адет байкаса, сону калыпташтырууга адам боюна сол жерде көптөгөн адамдарга көп нерсе асир этип жатат. Мисалы сол жерге барган адамдардын баардыгы өтө жакшы жагындай изги ниет менен барат. Сосын тери жан ийесине ол жерде ол маңда жаңағы жәбір көрсетуге болмайды, зиян келтіруге болмайды. Ол адамға өте үлкен бір рухани не сыйлау керек негізінде. Ол сол рухани негізді келіп, әкеліп, өз жерінде, елінде, отбасында сол руханиятпен бөлісу керек. Бірақ енді қазіргі уақытта ол адамдардың, жеке адамдардың кейбір кемшіліктері, сол төңіректегі кемшіліктері ол діннің сол жаңағы функциясына ешқандай кір келтірмеу керек. Ол дін бірлікке шақырады, бір үмбет дегеннің өзі мысалы қарап отырсаңыз бір ұлтты біріктіру емес. Бұл жерде тіптен бүкіл жаңағындай бір мұсылман үмбетін біріктіру, тіптен бүкіл адамзатты біріктіру идеологиясы жатыр оның астарында. Абай атамыз айтады ғой жаңағы, бірінші Алланы сүй, екінші адамның хикметін сез, содан кейін адамзаттың бәрін сүй бауырым деп дейді. Адамзаттың бәрін бауыр деп сүйу керек мұсылман баласы. Қалай бауыр деп сүйеді? Себебі мұсылманшылықта ең басты құндылық, ең қымбат нәрсе иман деген нәрсе. Иман бұл мұсылман үшін ол дүниеге сатылмайтын, ол баға жетпес құнды нәрсе. Иманнан айырылса, бүкіл нәрсесінен айырылған болып саналады. Сондықтан бұл иманның астарында көптеген нәрселер жатыр. Адамгершілік, ұят, ар, намыс, отанды сүйу, бала шағаға, ата-анасына құрмет деген сияқты барлық нәрсе жатыр. Енді соны мына адамзатты сүйу дегеннен шығып отырмыз. Абайдың айтқан, біз мұсылман еместерге соны тілейді, иманды тілейді бірінші. Ол да иманды болса екен дейді. Яғни адамгершілікті болсын, ақиқатты тапса екен дейді. Сонда демек ол діні басқа болса да, діннің қасиеті, діні басқа болса да, оны бірінші өзіне тартқысы келіп тұрады. Бауыр ретінде бір, бәріміз бір адам баласымыз, бәріміз, міне, сен біздің дінімізге сенбесең де, Мұхаммед үмбетісің сенде, деп, оны бір жақын тартқысы келіп тұрады. Ал енді қазіргі, мына кейбір бауырларымыз, кейбір діни топтар, олар, мына адамзатты жақын тарту түгілі, өзінің мұсылман бауырын жақын тарта алмайды, бауырым деп айта алмай жүр. Бір-біріне жақын жаңағыдай мейірімділікпен қарай алмайды. Бұл деген сөз Алланың бұйырып тұрған істеріне қарама қайшы дүниелер. Сондықтан мұсылман баласы біріншіден мына иннамал муъминуна ихва дейді, бауыр дейді.
ихва деген сөз мына бир атанадан тараган адамдарга айтат. Биз бауыр дейбиз го казакча. Эт жакын, жагындай бауырындай жакын, бауырына басты деп айтабыз. Булардын барлыгы ол мына мусулмандарды бир-бирине улуттун үстүндөгү бириктирүү бул. Улутту бириктирет. Одан бөлөк үмбөт ретинде бириктирет. Одан бөлөк адамзат ретинде бир-бирин жакшы көрүү. Осыган деп диттендин бул тургусунан өтө үлкөн кызметтери бар. Жалпы руханий бирликке катышты. Диндин жагындай мешитке жиналып туруу, кажылыкка жиналып туруунун өзүндө бир жагындай кыблага карап намаз окуу, бунун барлыгы мусулмандагы бирликти көрсөтөт. Нуржан ага, энди мына кабарыбыздын соңуна таяп калдык. Дегенмен мына көрүмөндөрүбүзгө энди бир кызык болор деп ойлойм. Жалпы өзүңүз мисалы болсо, жалпы дин жолуна калай келдиңиз? Жалпы дин жолуна ар бир адам ар түрлүү келеди го. Бирөө сынак менен келеди, бирөө башкача жол менен. Менин динге келүүм жашын мен Аллага таап бас жалпы казак болгондон кийин баарыбыздын ичинде жүрдү бир Алла деген. Сол Алла деген толук күчүнө ийгенде ошо намазга жыгылам деген кезде айтпесе онун ичинде жүргөн дүйнө болду. Сол бир күнү үйдө жаттым да турбай болсо намаз окуйун иштедим да намаз окуп кеттим. Содан мен энди ол илим алгандан кийин намаз окуй баштаган мешитке барасың, мешитке баргандан кийин таансасын айт, адамдар айтат, дин сырттан жеңил дейт. Ичине кирген сайын анау топ, мынау топ, мынау топ, менде сондай болду. Сонун кийин мешитке келгенден кийин намаз окуп карасам мынандай чыкты, мынандай чыкты, кайсы дурус деген аңгеме туундат. Эң басты маселе бул жерде билимди жатканын көрдүм. Билимсиз адамдар көп кателикке барып атканын. Сонун мен илим алууну чечтим. Сол осы исламдагы шаарыгат илимдердин ичинде менин илим жолум башталып кетти. Негизи басты максат осы себеп болду менде. Неге мына булайша окуйт? Неге мына адам булай? Неге ар түрлүү бул дин эмес па деген ой туундат. Сонун мен акыйкатына жетүү максатында илим алууну деп чечип, сонун мен илим жолу башталып кетти менде. Осылай келдим эки. Жалпы мен айтарым, кийин илим бул нур да. Кез келген мына радикалдуу топтор менен мен сүйлөсөм, көп жагдайда илимсиздиктин себебинен. Көп жагдайда илимсиздик, эмне айтып аткандарын билбейт, өзүнүн пайымына салат динди. Өздөрүнүн акылдары чече алады деп ойлойт аны. А анын артында карасаң үлкөн дүн жатыр, анын ар бир арпы жатыр, анын ар бир арптын артында маанасы тур. Адамдардын илимсиздик себебинен мен биринчи причина фактор мен билимсиздик деп ойлойм негизи радикалдан болду. Илим жететин болмаса жана бекел имамдардын курсун кетип аткан жокпуз го, жасап жаткан жокпуз. Анткени сол жамаатка ким илимди берет? Сол имамдар болгондон кийин имамдын кубаттуу билимдүү болобу, кийин жамааттын сапалуу билимдүү болобу сол радикалдуу топтордун катарынын азайууна алып келет деп ойлойм. Анткени ар бир жамаат өзүнүн семьясына, жануясына барат. Ар бир жамаат жануясына барагандан кийин ар бир баласын тарбиялайт. Сонун туура жолдун артында жүргөн адамдардын саны көбөйүп, негизи радикалдуу топтор азая бере ма деген оюм негизи. Мына билим жыйнаган күндүн өзүндө онун да жанагы башка агымга түшүп кетүү да мүмкүн го. Сондуктан эң дурус жолун айта кетсеңиз, диний жолда билимди кайдан ала керек? Мен айтайын, мен негизинен Нурмарактын тилегимин, ошол отандык. Казыркы убакта бизде эч кандай муктаждык жок иш сатка барып окууда. Мына биздин адасуубуздун да Казакстан 91-жылы тәуелсиздигин алган кезде биз энди өзүбүздүн немизди издейбиз деп, өзүбүздүн негизибизди издейбиз деп, ислам деп сонун исламга бет бура бергенде билим алабыз деп сыртка чыкты көп балдарыбыз. Сыртка чыккан кезде эч ким жанагы айтып отурмун акеси иммунитет болмаган экен, анау ананын колуна барып окуду, анау анан мамлекеттин колуна барып окуду да ар бир өзүнүн дин үйрөнгөн динин алып келди. Сол кездеги маселе сыртка чыгып кайсы дин билмеген себептен өзүнүн ар бир устанган дини дурус деп ойлоду. Барган орко барбаган ортосу сол болду. Сөйтүп энди башка динди көрмөгөндөн кийин эмне болду? Мына жерге келип динди тарата баштады. Сондуктан адамдар адасып радикалдуу топтор боло баштады. Бул дин деген мындай кауптуу нерсе го, өзүңдүн дурус эмес экенин көрүү кыйын динде. Сондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям калдырып кеткен эрежелер бар, жолдору бар. Жалпы дин акылдуу адамга түшүнүктүү. Мен ана радикалдуу топтор жигиттери менен сүйлөшүп аткан кезде, эгер акыл менен түшүндүрөтүн болатын болсоң, сиз негизи логикалык түрдө түшүнүктүү болгон. Просто онун коркатына акыл коспоо керек чыгар деп ойлойт. Жалпы радикалдуу топтордун проблемасы буквализмде. Буквализм деген акыл коспоо.
Yani болды мына жазылып тұрмын болды солай деп. Солай болу керек. Иә. Осы мәселеден негізі туындайды. Ар жағындағы бұл оның ар жағында усул фиқ деген нәрсе тұрады. Енді мен айтайын сізге. Адасудағы первый причиналардан айттық қой, надандық негізі. Көп жағдайда сол болған менде, бірақ енді мына да сұрақ туындайды. Кейде бір білімділер де бар ғой, солардың басшылар болып атқан. Олар қалай адасы деген кезде, бұл бірінші адасу алды, кімнің тура жолда болып, кімнің адасу бұл Аллаға қалауы байланысты. Қатты араб тілін біліп кеткен тура жолда деген емес мағына, өйткені арабтардың өздері адасып жатыр қазір. Менің ойымда бізде ана үлкен бір нелер келді, Мысырдан бір ұстаздар келді, солармен олар да осында жұмыстар жүргізеді Мысырда, Шейх Усама деген ұстаз. Сол кезде осы мәселеде сөйлескен кезде қалай жұмыс жүргізіп жатырсыздерде, біздің Қазақстанға қалай кеңес бересіз, қалай жұмыс істейді осы радикалдармен. Сол кезде айтты, негізі ұстанып жатқан мына отан бар ғой, соның дәстүріне, ғұрпына мойындамайтын, қарсы келетін адам болатын болса, оны жалпы уже ойлай беруге болады дұрыс емес ағымда деп. Сен егер қандай да бір кісі келіп алып қазақтардың ғұрпы дұрыс емес, қазақтар дұрыс емес деген әңгімеге салатын болса, онда оны уже қарастыра беруге болады деді. Мен өзі негізгі критерий сол деп ойлаймын. Басқаша біле алмайсыз енді. Енді жаратушымыз бізді де бекер, мысалы ұлт-ұлтқа бөліп жаратпаған шығар, иә? Әр ұлттың өзінің мәдениетін болуы, дәстүрінің болуы ол да бір заңдылық шығар. Ел бірлігі бұзылмасын. Иә. Сіздердің істеп жүрген істеріңіз берекелі болсын. Әрине бұл тақырыпта болып жатқан сұхбаттар аз емес шығар, әлеуметтік желі болсын, телеарналарда болсын. Дегенмен бізді көрген көрерменнің ең құрмағанда 1%-ның ойын өзгертіп, 1%-на жақсы бір әсер қалдырсақ, сол үлкен жеңіс деп ойлаймын. Аман болыңыздар. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақытта аман саулықта жүздескенше.